Маңғыстау облысында дзюдодан ашық турнир басталды. Қоғам қайраткері еркін күрестен КСРО спорт шебері Тумаш Абибола ұлатындағы жарысқа өңірдің ең үздік спортшылар жиналды. Олар бірнеше салмақ бойынша өзара мықтыны анықтайды. Әсіресе 13, 14 және 15 жастағы жасөспірімдерден күтеріміз көпті ұйымдастырушылар. Өйткен Маңғыстау облысының спортшылары қазір дзюдодан жақсы нәтиже көрсетіп жүр. Тіпті соңғы ел чемпионатында осы өңірде өткен еді. Бейнеу ауданындағы турнирде санитарлық талаптар қатаң сақталған, ал жарыстың жалпы қорытындысы аптаның соңында белгілі болады.